Бірінші наурыздан Қазақстан бірыңғай уақыт белдеуіне көшет. Осыған қатысты үкімет тиісті қаулыға өзгеріс енгізді. Бастаманы қазақстандық ғалымдар ұсынып, қоғамда қолдау тапты. Бұл ретте жұмыс тобы халықаралық тәжірибені саралап көріпті. Бірыңғай уақыт белдеуін белгілеу әр елдің өңірдің тұрғындарының арасында уақытша кедергілерді жойып, көлік және басқа да коммуникацияларды үйлестіруді жақсарды. Бизнесті жүргізуге мемлекеттік органдардың өзара іс-қимылына оң әсерін тигізеді. Айта кетейік, қазір әлемнің 175 елінде бірыңғай уақыт белдеуі қолданылады. 22 мемлекет бірнеше уақыт белдеуінде. Биыл 1-ші наурыздан бастап елдің бүкіл аумағында бірыңғай уақыт белдеуі орнайды. Осыған байланысты Астана, Алматы, Шымкент, Абай, Ақмола, Жамбыл, Жетісу, Қарағанды, Қостанай, Павлодар, солтүстік Қазақстан, Түркістан, Ұлытау, Жетісу және Шығыс Қазақстан облыстары уақытты 1 сағат артқа жылжытады. Тек Маңғыстау, Атырау, Ақтөбе, Батыс Қазақстан және Қызылорда облыстары өзгеріссіз қалады. Бұған дейін бізде сағат өзі 10-ға қарай танататын. Оның өзі таңертең тұрған кезде де қараңғы болып жұмысқа барған кезде таңертең қараңғыда жұмысқа барамыз. Енді мына өзгеріп жатқан дүние жақсы әсер етеді деп ойлаймын. Жалпы адам өзінің денсаулығына да, организміне да жақсы болады деген ойдамын. Бір Қазақстан болғанмен әртүрлі өңірдің уақыты әртүрлі. Меніңше өзгеруі бір ортаға қарай түйісу, топтасу деп білемін. Менің ойымша бұл жасалып жатқан дүние дұрыс деп ойлаймын. Себебі енді өздеріңіз байқағандай әсіресе қыста, иә, қыстық мезгілде жаңағыдай біздің тұрғындар болсын, әсіресе оқушыларға қиын да. Қара түнекте шығып жаңағы оқуға барғаннан кейін олар адамдардың жұмыс істеуге де сауық болмайды деп айтсам болады. Күн зарат бұрынғыдай қараңғыда тұрмаймыз, үлкен кісілерге ыңғайлы болады. Қолданбалы хронобиология маманы Болат Нұрқожаев Қазақстанда уақыттың 5 сағаттық белдеуге өтуін құптайды. Ел аумағында шығыс пен батыс шекараға дейін бойлық координаттар айырмасы 2 сағат 43 минут. Кезінде электр қуатын үнемдеу үшін енгізілген сағатпен жүріп тұрғанымыздан ағзамызға зиян келтіріп жатырмыз. Сондықтан ешбір елде қолданылмайтын уақыт өлшемін түбегейлі реттеу қажет дейді ол. Бір сағаттық уақыт өзгешелігінен халық пойыз, ұшақ кестесінен шатасуы секілді проблемаларға тап болып отырғанын да айтады. Қазақстанда мысалы Астана қаласы болсын, бүткіл шығыс облыстардың бәрінде уақыт өлшемі 1 сағаттан талтүс уақыты 12:30-дан 2-ге дейінгі, 1:30-ға дейінгі уақытта, яғни 1:30-2 сағат озық декретті уақыт қолданыста. Таң қараңғысында оятып, балалардың тез ұйқы, ми, ойлау қабілетіне, интеллект жүйесіне маңызды фазасынан бұзып оятып жатырмыз. Яғни ол стресс фактор, ертеңгі күні оның өмірінде үлкен қауіптерге соқтыратын фактор екенін қазіргі ғылыммен дәлелденген. Қазақстанда уақытты теңестіру үшін ведомствоаралық жұмыс тобы құрылып, ғалымдар ауқымды зерттеу жұмыстарын жүргізген. Айтуларынша, биологиялық сағаттың бұзылуынан елде күйзеліске шалдыққан адамдардың саны көбейген. Ал еліміздің бір белдеуде өмір сүруі адам ағзасына оң әсер етіп, өмір сүру ұзақтығын да арттырады. Қуандық Танабас, 24 KZ.